Армысыздар, бүгін 21 қыркүйек, күн қайнап тұр. Мал базарда дәл сондай қайнап тұр. Ығы-жығы, жалпы жылқы сататын бөліктегі жігіттерге таңғаламыз. Кейде жылқының бағасын дұрыс айтпайды, не болмаса жылқыны байлап тастап жоқ болып кетеді. Көп адам мынаның иесі кім деп іздеп жүретін жағдайлар жиі кездеседі. Ал жалпы қой, сиыр, басқа да ірі сататын азаматтар енді бағаны айтып, керемет кәдімгідей малын саудасын өткізуге барынша тырысып жатады. Арзандады деп жатыр малдың бағасы. Көріңіз енді қалай болған, арзан ба, қымбат па, ет қалай болады басқа жақта. Дөнен бағасы 780 мың айғыр. Әйбат екен түрі. 750 дей ма бағасы? Ат. 800 мың бағасы. Бұл тайлар 350 мың бағасы. Бұрғашы. 210 мың. Еркек. Құнан окончательно 500 мың дейді. 550 деп тұр екен, бірақ. 8-ге шығар, 650. Қаншаға бересіз? 550 мың бағасы. Құнан шығар, құнан шығар деді тайдан. 6 жасар 900 мың. Бесті бие 600 мың бағасы. Мына 400. Байланған байтал 430 мың бағасы. Бие 550 мың бағасы. 9 жасар, бұл құмды бие 550 бұл да. 6 жасар айға 850. 280 байтал. Ортасында 420. 400 сондай баға. 250. Жасар 500 мыңнан. Семіз бордақы бар. Байланған ғой, кәдімгідей бордақыланып. Сэр, 700 мың саттыңдар ма? 700 мыңға. Шабағалар еркек 200-ден сұрап тұр дейді. Қара бие бағасы 500 мың. Айғыр бағасы 600 мың дейді. Денен шығар айғыр 750 мың. 100 мың теңгеден әрқайсысы. Жоқ, 2 мың теңге жолыңызға түсіп берейін, 73 мыңға алыңыз апа. Әдемі, әдемі. 75 мыңнан. Семіз бе екен аға? 70-тен дейді. 70 болар дейді. А, боқты алдым, мен аударып жатыр. Болды, аудар, аудар. Шешіп алшы сразу, дос. 75-тен кругқа. Еркек жоқ па? 45-тен тоқтылар. 43-тен тоқтылар, еркек дейді барлығы. Қалайсың? Гиссар 180 мың қошқар. Керемет. Еркек қойлар 130-дан. 100-ден 90-ға беремін. Байланған? 150-ден. Гиссар жақсы. Қошқар 150 дейді. Қызыл қошқар 170. Гиссар ғой, е? Ана қарадан қарағанда сәйбет екен. Бұл тоқтылар 50-ден. 45-тен берсең бір ақ адам дейді. Ешкі ма? 40. Мынау 35 дей ме? 35 дейді абы. Ол 35 а. Мінекей 60-тан, мынау 55-тен тоқтылар. Піштірілмеген бәрі еркек тоқтылар. 50-ден бағасы. 90 дейді бұл қой. Әйбат екен негізі. Сосын Тоқтыңыз бар ма? Олар да 40-тан. Мына үш қойшы. 80-нен. Салық қойлар 60 мың. 160 қошқар. Қарада сондай. Мынандай күшті нәрсе бар екен, 140 теңге дейді. Чөп жем бәрін турайды. Мына жерде номер тұр. Осыны турайды. 90 шаралдікі. Шонжы дейді, 90. 800 дейді, бейдарлас. Шабыз? Бірінші шабыз, екінші шабыз? Екінші шабыз. 800, иә? Қай жердікі? Басымен түсіріп қойсын. Шарал ғой? Шарал. Болды, ағаның зейлін қосып түсіре салайық. Шарал бейдарлас, екінші шабыз, 800-ден бір түрі. Жүгерінің орны деуші ме еді, мынаның бір рулоны 6,5 теңге екен. Атын білмедім. 150, тоже шарал, екінші шабыз, бедарлас. Шөп. Тағы үстектің бойында шөп көптіп 600 дейді.